благодаря мудрой и четкой политике нашего первого президента Нурсултана Абишевича Назарбаева наше предприятие смогло состояться и пережить все эти трудности и подводные, можно сказать, рифы кризисов, произошедших за 25 лет, достойно и выйти с хорошими результатами на сегодняшний день. Все эти законы, которые были приняты парламентом республики, они действующие и работают. Если в компании человек, индивидуальный предприниматель, занимается добросовестно, честным бизнесом, у него всегда есть возможность сохраниться и работать стабильно. Не было бы независимости, если бы не было Нурсултана Абишевича. Мы не только создали, он, вернее, создал внутреннюю политику, он пользуется большим авторитетом на международном политическом плане. И наше предприятие, наш коллектив, я думаю, что к нашему пожеланию присоединятся все жители Казахстана. Мы желаем долгих и счастливых, плодотворных лет нашему президенту. Независимость – это Назарбаев. Независимость – это самостоятельность, это свобода. Независимость – это бірлік, и независимость – это дружба. Құрметті Нұрсұлтан ағай, теменің денсаулық тілеймін. За наше настоящее и за наше будущее үлкен рахмет. Қазақстанды әлем бірінші тұрақтылығымен және тез дамушы ел ретінде білет, ал бүгінгі мерекенің жөні бөлек. Ең біріншіден Қазақстан халықаралық деңгейдегі өз беделін жоғалтпаса деймін. Барлық қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен және 1 желтоқсан президент күнімен құттықтаймын. Мемлекеттің қалыптасу бағытындағы елбасымыздың, президентіміздің рөлін түсінеміз, қабылдаймыз, білеміз. Мемлекеттің алға қойған мақсатын болашаққа бірге алып, әрқашан соған бір тұтас болып, жұмыла көтеретін жүгіміз әлі көп екенін тағы да мойындап. Барша қазақстандықтарға келе жатқан тұңғыш президент күні мерекесімен, тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймыз.